Сәлем достар, Bizde арнасына қош келдіңіздер. Достар, біз қазір поездамыз. Біз Алматыдан Ақтөбеге бара жатырмыз. Және қазір маған бір күшті идея келді. Бүгінгі видеомыздың аты осы менің купемдегі заттармен ASMR. Я достар, білем, негізі ASMR-ды шепотпен айту керек. Бірақ біз поездамыз және осындай дауыстар посторонний естіледі. Егер сіздер көп естісеңіздер, онда сіздерден кешірім сұраймын. Осы видео ұнайды деп ойлаймын, сондықтан мені қолдап, лайк басып, менің арнама жазылуды ұмытпаңыздар. Себебі бұл видеоны түсіру маған өте қиын болды. Мен сіздерді жақсы көремін. 6-7-12 біз бастаймыз.
ASMR видеом аяқталды, және мен сіздерге поезды естеріңізге түсіру үшін барлық заттарға ASMR істеп шықтым. Посторонний звуктар үшін сіздерден кешірім сұраймын. Осы жерге дейін көргендеріңіз үшін көп рахмет. Мені қолдап лайк басып, менің арнама жазылуды ұмытпаңыздар. Олай болса, қош, сау болыңыздар.